қызылорда облысында мемлекеттік сатып алу жүйесінде бұлық көп прокурорлық тексеру кезінде бұлтыр 134 миллион сенге бюджет қаражаты қолды болған анықталды атап айтсақ сырдарияның сол жағалауындағы шіркейлі каналынан салынған жаңа көпірдің жобалық сметалық құжатында көрсетілген 30 миллион теңгенің жұмысы атқарылмаса да орындалды деп қабылданып кеткен сондай ақ облыстағы нысанның құрылысынан осындай анықталды қазір салаға жауаптылардың үстінен бес қылмыстық қозғалып сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр жалпы өткен жылы мемлекеттік сатып алу заңнамасын бұзған 214 қылмыскер қызметкер тәртіптік және әкімшілік жауапқа тартылған